Көктемдегі күннің көзіндей жылы жүзді, тұла бойына сұлулық тұнған, нұрлы келбетті, қызғалдақтай алаулаған, көктемнің күлім қаққан шұғылалы мерекесі 8 наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Дүниедегі ең кемеңгер дананы ана табады, аялайды, бағады. Сол үшін де құдіретіңе бас иіп, құрметтейік қасиетті ананы. Осы бір тамаша көктем мерекесі әйелдерге тән әдемілік пен сұлулықтың мәңгі белгісі сияқты. Біздің қоғамда әйел тек отбасының береке-бірлігін ойлайтын тұлға ғана емес, ол өмірге және саяси мәселелерге белсене араласатын қоғам мүшесі. Мерейлі сәт мерекеге ұласып, 8 наурыз келді құрасып. Қыз келіншек, нәзік жандар мейрамы, көктемнің шапағатын тұр шашып.